шымкентте жедел жәрдем қызметіне арналған жүздеген автокөлік екі есе қымбатқа сатып алынды бұл туралы сыбайлас қорлыққа қарсы қызмет өкілдері мәлімдеді 2019 жылы көліктерді жаңғырту жобасы мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында жүзеге асырылған халайда тексеру қорытындысына сәйкес бюджеттен негізсіз екі миллиард теңге артық аударылған осыған қарамастан денсаулық сақтау басқармасының бұрынғы басшысы көліктерді қабылдап қаржының егерілген туралы есеп берген сот отырысында тергеу материалдары дәлелін тапты кәсіпкерге төленген қаражат мемлекет пайдасына қайтарылды аяқталған сотқа дейінгі іс жүргізу аясында мемлекеттік жекешілік әріптестік жобасының құны асыра бағаланғаны анықталды осыған байланысты департаменттің ұсынымы бойынша әкімдіктің бейінді басқармасы сотқа тиісті талап қоюға бастамашылық жасап жобаның құны екі де бір миллиард теңгеге төмендету жағына өзгертілді